Нөмірі екінші дәріс. Тақырыбы дербес компьютер туралы түсінік. Жоспары бірінші компьютер түсінігі екінші жүйе түрлері. Компьютер түсінігі. 1981 жылы IBM компаниясы алғашқы дербес компьютерді жасап шығарды. Сондықтан ұзақ жылдар бойы дербес компьютер термині IBM үйлесімді немесе солардың аналогтары компьютерлерін белгілеу үшін қолданылды. Бірақ та нақтысында 1987 жылы IBM PC жарты үлгідегі компьютерлерді шығарған соң дербес компьютер стандартына бақылаудан айырылды. Дербес компьютер стандартына бақылауды анықтау үшін алдымен екі бөлімді қарастырамыз. Бірінші бағдарламалық жабдық индустриясын анықтау. Қазір Microsoft компаниясы операциялық жүйелерді жасауды бақылауда ұстап отыр. Сондай-ақ басқа компаниялар жасаған утилиттер Windows-қа кіреді. Мәтіндік редактор, электрондық кесте, мәліметтер қорын, басқару жүйесі, желілерімен жұмыс істеу қызметтерін Microsoft бақылап отыр. Ақпараттар құрылғылары стандартына бақылау жасау екінші. IBM 1987 жылға дейін аппараттар құрылғылары стандартына бақылау жасады. Ең ірі компаниялар, компьютер жинаушылар өздерінің жүйелік тақшаларын жасады. Кейінірек компьютер шығаруды Compaq, HP бөлімшесі және IBM ең ірі компаниялар болып саналды. Олар өз тақшалары үшін микросұлбалар мен жүйелік логикалық компоненттер шығара бастады. Бірақ бұған қарамастан өндірістік нарықта ақ жинақ деп аталатын компьютер шығаратын компаниялар ірі нарық сегменті болып отырды. Ақ жинақ термині стандарттық дербес компьютерін анықтау үшін әр түрлі өндірісте қолданылады. Яғни стандартты сериялы түрде шығарылатын жүйелік компоненттерден жинақталған дербес компьютер. Әдетте жинақтауда ақ түсті корпус қолданылады. Ақ жинақтың артықшылығының бірі стандартты компоненттердің өзара алмастыруын қолдану мүмкіндігі. Мұндай өзара алмастыру элементтерді алмастыруға мүмкіндік жасайды. Яғни жөндеу мен жаңартуды сәтті жасауға кепілдік береді. Ақ жинақ саясатын жүргізетін компаниялар нақтысында компьютерлік жүйелерді шығармайды, оларды жинайды. Яғни жүйелік тақша, корпус, қоректену блогы, жинақтауыштар, перифериялық құрылғылар мен басқа компоненттерді алып, компьютерді жинайды және дайын бұйымды сатады. Ақ жинаққа аналық тақшаның көп бөлігін Intel компаниясы шығарады. Сондай-ақ AMD компаниясы процессорын қолдайтын нарықта Intel-ден басқа да жүйелер бар. Жүйелік тақшаның негізгі бөлігі Intel-де процессордың тез жылдамдық алуын қиындатады. Сондықтан көптеген компаниялар AMD процессорын қондыру үшін қолданылатын жүйелік тақшаларды пайдаланады. Бірақ та дербес компьютер аппараттық құрылғылар стандарттарын бақылауды Intel жүргізеді. Ол жүйелік тақшалардың көптеген бөлігін шығарып қана қоймайды, сондай-ақ процессорлардың негізгі бөлігін және жүйелік логиканың микросұлбаларын басқа өндірушілердің жүйелік тақшалары үшін де шығарады. Intel компаниясы дербес компьютердің аппараттық құрылғыларының бірнеше қазіргі стандартын белгілеген. PCI – локалдық шинаның интерфейсі, AGP – жоғары тиімді бейне адаптерлер үшін интерфейс, PCI Express қазіргі қолданып жүрген PCI шинасын алмастыру үшін арнайы таңдалған PCI SIG тобының болашақ дербес компьютерге арналған жоғарғы тиімді интерфейсін білдіреді. Аналық тақшаның стандартты форм-факторлары ATX, VTX, DMI жүйенің аппараттық құрылғыларын басқару үшін қолданылады. Үстелдегі басқару интерфейсін білдіреді. DPMA көректенуді басқаратын динамикалық архитектура және APM жетілдірілген көректенуді басқару
Яғни дербес компьютерде электрді пайдалануды басқаратын стандарт. Жүйе түрлері. Дербес компьютерді екі әдіспен, яғни орындай алатын программалы жабдықтау типі және компьютердің жүйелік тақшасының басты шинасының типі, яғни процессор шинасының типі және оның разрядтылығы бойынша классификациялауға болады. Процессор жүйелік тақшадағы басты шинамен тікелей байланысқан. Процессор мәліметтерінің сыртқы байланыс шинасы арқылы түсетін мәліметтерді оқиды. Процессордың мәліметтер шинасы немесе басты шинасы, кейде оны локалды шина деп атайды, себебі процессорлар онымен тікелей байланысқан. Басты шинамен байланысқан басқа кез келген құрылғылар негізінде процессорлармен тікелей байланысы кезінде пайдаланылады. Егер процессордың мәліметтер шинасы 32 разрядты болса, онда жүйелік тақшадағы процессордың басты шинасы да 32 разрядты болуы керек. Бұл жүйенің процессорда немесе процессорға бір циклда мәліметтердің 32 разрядын жібере алатынын білдіреді. Әр түрлі типті процессорлерде мәліметтер шинасының разрядтылығы бір-бірінен өзгеше болып келеді. Жүйелік платадағы басты шинаның разрядтылығы қондырғалы отырған процессордың разрядтылығымен бірдей болуы қажет. Мәліметтер шинасының разрядтылығы аналық тақша мен жады құрылымының анықтаушы факторы болып табылады. Себебі осы көрсеткіш бір циклда микропроцессорге және одан қанша биттерді беруге болатынын анықтайды. Аппаратты құралдар негізінде жүйенің келесі категорияларын атап өтуге болады. 8 разрядты, 16 разрядты, 32 разрядты, 64 разрядты. Жүйелердің компоненттері. Қазіргі дербес компьютер қарапайым және қиын. Ол соңғы жылдары жүйелерді жинақтау үшін пайдаланылған көптеген компоненттер басқа компоненттермен біріктірілді. Сондықтан да элементтердің жалпы саны азайды. Ол ескі компьютерлерге қарағанда қиындау, себебі жаңа жүйенің әрбір бөлігі анағұрлым көп функциялар орындайды. Жаңа компьютерлік жүйелерді жинақтау үшін қажетті барлық компоненттер – жүйелік тақша, процессор, жедел жады, корпус, қоректену блогы, қатты дисктегі жинақтауыш, CD-ROM, DVD-ROM жинақтауыш, пернетақта, тінтур, бейнеадаптер, монитор, дыбыс тақшасы, желілік адаптер, модем болып саналады. Қорытындысында бұл дәрісте дербес компьютердің қашан пайда болғандығы, оның аппараттық стандартына бақылауды және бағдарламалық жабдық индустриясын анықтауды қай фирма немесе компания бақылауда ұстап отырғаны айтылды. Дербес компьютердің жіктелуі және жүйенің категориялары туралы, сондай-ақ жаңа компьютерлік жүйелерді жинақтау үшін қандай компоненттер керектігі туралы баяндалды. Дәріс соңында бекіту сұрақтары берілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.